Әлем жаңалықтарынан бірер ақпар. Ауғанстанда жаңа президентті ұлықтау рәсімі өтеді. Ашраф Ғани Ахмадзай бүгін ант беріп, ресми түрде өз қызметін атқаруға кіріспек. Салтанатты шара Кабулдағы Ислам мемлекеті басшысының сарайында өтеді. Инаугурацияға байланысты елде 42-тің 29-ы демалыс күні болып жарияланды. Ел астанасы мен президенттік сарайда соңғы дайындық жүріп жатыр. Қала көшелері тазартылып, ұлттық жалаулар және плакаттар ілінді. Сонымен қатар қауіпсіздік шаралары мейлінше күшейтілген.